Саяси науқанға байланысты Нұр Отан партиясының атынан түсетін кандидатты қолдау мақсатында өзге аймақтар секілді Түркістан облысында да арнайы штаб құрылған болатын. Уақыт таяған сайын штаб мүшелерінің жұмыстары жандана түсуде. Олар облыстың әр аудан қаласы мен еңбек ұжымдарында үкіметтік емес ұйымдар мен әртүрлі әлеуметтік топтармен кездесулер ұйымдастырып келеді. Кездесу барысында Қазақстан Республикасының президенттігіне үміткер Қасым-Жомарт Тоқаевтың кандидатурасына жан-жақты қолдау көрсетіп, сайлауалды тұғырнамасы туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Кентау қаласының тұрғындарымен өткен кездесуде жиылғандармен әңгімелесіп, ой өрбітті. Түркістан облысы қоғамдық штаб төрағасының орынбасары Қайрат Балабиев жұмыс жүйелі атқарылу үшін облыстың барлық жерінде штабтар мен олардың құрылымында қоғамдық қабылдау бөлмесі жұмыс жасап жатқандығын атап өтті. Айтуынша, онда кандидаттың сенімді өкілдері азаматтарды жеке мәселелер бойынша қабылдайды, ал келіп түскен ұсыныстар мен тілектер негізінде сараптама жасалынып, қоғамдық пікірдің мониторингі жүргізілетін көрінеді. Сонымен қатар ол кандидаттың өмірбаяны мен сайлауалды бағдарламасына, онда көзделген мәселелерге кеңінен тоқталды. Сонымен қатар облыстық штаб мүшелері Марина Лимаренко, Жас Отан жастар қанаты Түркістан облыстық филиалының төрайымы Жұлдыз Намаз болашақты құру әркімнің өз қолында екендігін айтып, сайлау қарсаңында штаб мүшелерінің атқарып жатқан тірліктері көп екендігін атап өтті. Және сайлауға қатысып, елбасы ұсынған үміткерге дауыс беруге шақырды. Ұзақ жылдар бойы шет елдерде жұмыс істеп, олардың тәжірибесімен жақсы таныс болған Тоқаев үкіметтік емес ұйымдармен азаматтық қоғамның қалай бірігіп жұмыс істеу керектігін жақсы біледі. Елбасы таңдаған бағыт бойынша еліміздің қарқынды дамуының басты шарты қоғамдағы бейбітшілік пен келісімнің сақталуы. Біздің кандидат билік пен халық арасындағы диалог үкіметтік емес сектор өкілдерінің арқасында мүмкін болды деп санайды. Билік басындағы ел ағалары қарапайым халықтың мұқтаждығы мен шынайы жағдай туралы мағлұматты сіздерден алып отыр. Сондықтан мен сіздерді Нұр Отан партиясымен бірігіп, алдымыздағы сайлауда біздің кандидат Қасым-Жомарт Тоқаевты қолдауға шақырамын. Кездесу барысында жастар мен зиялы қауым өкілдері сөз алып, 9 маусым күні өтетін сайлауға бір кісідей атсалысып, бірауыздан Тоқаевтың бағдарламасын қолдайтындықтарын жеткізді және Кентау жұрты осы қолдауды қуаттайтындығына сенім білдірді. Өйткені елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бағдарламалары аясында кенді қала қай жағынан алып қарасаңыз да дамып, ажары артып келеді. Ал тұңғыш президенттің сарабдал саясатын әрмен қарай жақсартуды көздеген Тоқаевты қолдау арқылы біз бұл мақсатқа бірге жетеміз, деді жиылғандар. Сеніп тапсырған тәуелсіз елдің көк туын, әділет көшін бірліктің жүрекке сақтар келді күн. Бірліктің туын жалғайын, халқыма жырды арнайын, бүгінгі таңның патшасын сенімен халқым қолдаймын. Тәуелсіз елдің тұғырын биіктен халқым көрейік, қазақтың ыстық жүрегін көңілмен толқып жолдайық. Болашақ елдің патшасын сайлауда қолдап шығайық, Нұр Отан алға деп тілек жолдап тұр ақын жыр тағын, бағдарлама шуағын оқыдық танып салмағын, болашақ елдің тұғырын жеткізер биік мұратқа, Қасым-Жомарт Тоқаевты қолдайық таза пейілмен, көк туым көктен түспесін, әлемге үлгі болайық. Мен де 9 маусым күні болатын сайлауға қатысамын және өз таңдауымды жасаймын. Даусымды Қасым-Жомарт Тоқаевқа беремін, болашағымыздың жарқын болатынына сенемін. Айта кетейік, заңға сәйкес үгіт-насихат жұмыстары 11 мамыр күні 18:00-де басталып, ол 7 маусымға дейін жалғаспақ. Осы аралықта мәслихат депутаттары, партияның облыстық филиалы саяси кеңесінен құрылған штаб мүшелері президенттікке үміткер Қасым-Жомарт Тоқаевқа қолдау көрсетіп, оның сайлауалды тұғырнамасын түсіндіру бойынша түрлі іс-шаралар арқылы насихат жұмыстарын жүйелі түрде жүргізуді көздеп отыр. Жандос Сәмірбек, Қамбей Сейітов, Тұран Түркістан.